Бүгін біз намат орталығына келдік. Маған бұл жер ерекше ұнайды. Әсіресе осы жерде жаттыққан жігіттердің еңбегі зор. Олар ежелден келе жатқан жекпе-жек өнерінің жаңғыруына 100% ықпал етіп келеді. Бүгін тағы бір рет өткенге көз жүгіртеміз. Есенсіздер ме? Сіздер этноспорт бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Көшпенділердің дала ойындары әскери тәсілдермен өтетін, себебі кез келген уақытта қонысқа жау шабуыл жасау қаупі болатын. Мұндай өмір сүру тәсілі бозбалалардың батыр шымыр болып өсуіне ықпал етті. Біздің ата-бабаларымыз ұрпағының шыныққан әрі шыдамды болу үшін түрлі ұлттық ойындарды ойлап шығарды. Бүгін біз сіздерге ең танымал ойындарды көрсетеміз. Бұл ойындарсыз қазақ халқының ұлттық мерекелері өтпейтін. Бұл өткен шақ пен бүгінгі кезеңнің ерекше байланысы. Сонымен қатар сақ дәуірінен бастап қазақ сарбаздарының әскери өмірін көруге болады. Менің ойымша, мына әскери киімдегі сарбаз шекарашы болған, себебі оның қолында тәуелсіз Қазақстанның туы бар. Бұл кешегі тарихымыз бен болашағымызды байланыстыратын этноспорт бағдарламасы. Көшпенділердің көптеген ойындары ат үстінде өтетін. Әр дәуірдегі сап түзеп тұрған сарбаздардың көрінісі соның дәлелі. Қаншама мыңдаған жылдар өтсе де сарбаздардың әскери рухы еш өзгермеген. Тек киімдері мен қаруында ғана өзгеріс бар. Менің қолымда найза мен бақан бар. Бұлардың айырмашылығы неде деп ойлайтын шығарсыздар. Ең басты ерекшелік көлемінде. Қарсыласына жақыннан соққы жасап, ара қашықтықты сақтау үшін бақанды көбіне ат үстіндегі соғыста қолданған. Бірақ бақанның салмағы ауыр, тасып жүруге қолайсыз, ал найза алыстан жауды сұлатып түсіретін әскери қару. Міне осылай. Сондықтан жеке басым найзаны таңдар едім. Себебі оны лақтырғаннан кейін қарсыласыңды жаралайсың. Сосын суырып алып қайта лақтыруға болады. Міне осындай жағдай болады. Көшпенділер ұлттық мерекелер мен тойларда найзамен түрлі ойындарды өткізетін. Яғни қатысушылар жеңіске жету үшін мүмкіндігінше найзаны алысқа лақтыру керек. Қазақ халқының фольклорында найзаның 13 түрі, ал шортанның 5 түрі бар. Ал ат үстіндегі шортанмен жүргізілген жекпе-жекті сайыс деп атаған. Мұндай ойындарды көбіне айтулы мерекелерде тойлаған. Бұл ойынның басты мақсаты қарсыласты аттан құлатып түсіру. Менің артымда отырған 4 батырға ерекше назар аударыңыздаршы. Оның бірі танымал суретші, реставратор Крым Алтынбеков. Менің ол кісімен амандасуым керек. Сәлеметсіз бе, Крым? Сәлеметсіз бе, айналайын? Қазір ол кісіде фотосессия жүріп жатуына байланысты қолы бос емес. Егер қарсы болмаса, сәлден соң сұхбат аламыз. Алтыбақан – көшпенділердің ежелден келе жатқан ойын түрі. Ол кезеңде киіз үй, ойын алаңдары көшіп қонуға арналған болатын. Сондықтан алтыбақан алты жерге ағаш қадау дегенді білдіреді. Мына әткеншектерге қараңызшы, кез келген жерге орналастырып, үстіне мінуге болады. Қазақ халқының ешбір тойы осы алтыбақансыз өтпеген. Мен де алтыбақанға міну үшін кезегімді күтіп тұрмын. Дегенмен, менің кезегім әзірге келмейтін секілді. Алтыбақан алты жердей деген мағынаны білдіреді. Бұл көшпенділердің еш жекпе-жексіз өтетін жалғыз ойыны деп айтуға болады. Бұл көңіл көтеретін әрі жастардың бір-біріне сезімін білдіретін орын. Мұндай әткеншектерді тек ерекше мерекелерде ұлан асыр тойларда ғана қояды екен. Бозбала мен бойжеткеннің танысуына мүмкіндік туғызады. Олар оңаша қалып алтыбақанды бар күшімен теуіп сөйлесе алатын еді. Осы Алтыбақанның арқасында көптеген жас шаңырақ көтерді. Міне, біздің де Алтыбақанға мінетін кезегіміз келді. Менің Айдана есімді серігім бар. Ол бұрын Алтыбақанға мүлдем мініп көрмепті. Оны әткеншек тебуге бірінші болып үйретемін. Кел, мына жерге ыңғайланып тұру керек. Мен көмектесіп жіберейін. Қаттырақ ұста, енді мен мына жерге мінейін. Достар, кім бізді тербетіп жібереді? Айдана нықтыру қажет. Болды, жеткілікті. Рахмет, достар, ежелгі көшпенділер ұлан ғайыр кең далада өмір сүрген. Мүмкін олар осылай теңіздің толқынында тербелуді армандаған шығар. Айдана, қандай әсердесің? Өте жақсы әсердемін, сәл қорқынышты. Айданаға қорқынышты екен. Мұның өз себебі бар деп ойлаймын. Кез келген нәрсені бірінші рет істегенде қорқынышта болады. Иннен үйреніп кетесің, түскін келмей. Мен қатты тербетіп жатқан жоқпын ба? Жоқ. Ол көзін жұмды. Таң қалғаннан ба, әлде ерекше әсерде болғаннан ба екен? Страшно мне. Маған қорқынышты. Қорқыныштыма сәл ғана аяғыңызды төмен түсірсеңіз, нық тұрасыз. Қорқыныштан басқа тағы қандай әсердесіз? Өте жақсы, керемет әсердемін. Мен аулама осындай Алтыбақанды орналастырып, күнден мініп тұрғым келеді. Алтыбақанға екі адам ғана емес, топ болып мінуге болады. Бізге қосылғысы келетіндер бар ма? Келіңіздер, бізді кім тоқтатар екен? Абайлаңыздар, келіңдер балалар. Так, давайте, детки, залазим. Так, так, так. Мініңдер, ешкім құлап қалмасын. Начинаем. Так, дети, осторожно. Сейчас я. Вот так. Дұрыстап ұстадыңдар ма? Мына әнді естіп тұрсыңдар ма? Слышите, песня звучит. Как нельзя в тему. Айдана әлі көзін жұмып тұр. Басың айналып тұрған жоқ па? Ертеде қыздар Алтыбақанға мінер алдында құрт жеуді әдетке айналдырған. Себебі адамның қорқынышын басып, басының айналуына жол бермейді. Намат этна орталығында ұлттық ойындардың түрлері көп. Мен садақ атып көргім кеп тұр. Сондықтан Алтыбақандағы орнымды қалаған адамға беруге дайымын. Болды, тоқтатайық. Қаттырақ ұстаңыздар. Бастысы балалардың қауіпсіздігін сақтау. Барып садақ атып келейін, әбден шынығып алдым. Намат этна орталығында қарудың барлық түрлері бар. Мен өзіме садақ пен жебені алдым. Құтыларға садақ атып көріп дайындалғым келіп тұр. Дегенмен бірінші осы қару туралы айтып өтейін. Бұл сақтар қолданған садақтың қайта өңделген түрі. Көріп тұрғандарыңыздай өте қысқа, бірақ өте мықты суық қару. Қысқа болуының басты себебі ат үстінде алып жүруге ыңғайлы болу үшін жасалған. Сонымен қатар барлық бағытта қолдануға арналған. Менде жебенің екі қорабы бар. Ақпен қапталғаны соғыс кезінде қолданатын жебелер. Мен соларды атып көремін. Садақ атуға қажетті құралдың барлығы қолымда. Тіпті мынандай жебе қысқыш алдым. Мұның не үшін керектігін айтайын. Моңғолша тарту деп аталады. Бас бармақпен садақты ұстап тартқанда жебені қысып тұрады. Қазір бірінші рет осымен атып көрейін. Так. Садақ атудың бірнеше түрлері болған. Жерде тұрып, аттың үстінде отырып және шауып келе жатып ату. Ертеде аттың жалына күміс табақты байлап қойып көздеген. Бұл қимылдап тұрған табаққа тек мергендер ғана дәлдеп тигізген. ал біздің жүргізушіміз жерде тұрып, салмағы аз пластик құтыға садақ атып көреді. Бұл оңай емес, сондықтан ол арнайын санаға атып дайындалады. Бұл спорттағы сүт деп аталады. Кез келген қару секілді, ұрыста жиі пайдаланып атып тұру керек. Бұл менің қаруым емес, қалай қолданатынын да білмеймін. Так, понял. Сделаем поправочку. Енді түсіндім. Енді дұрыстап көрейін. Садақшы 1 минутта 20 жебені аталады. 3 рет атып көріп, біреуін де дәл тигізе алмадым. Қазір мен барып нысананы тексеріп келейін, алысқа барудың қажеті жоқ. Міне көрейік, нысанаға 5 жебе дәл тиіпті, біреуі ұшып кеткен. Мына дәл ортасына көздеген едім. Осы садаққа машықтанып, қазір құтыларға тигізіп көремін. Представляете, вот так. Соғыс кезінде сардар жауды осылай сұлатады. Егер жауынгер мен секілді болса, ұрыс алаңында еш пайда жоқ. Дәл тигіздім. Қуанайын бәлде, ренжейін бе. Себебі 20 рет көздегенде барып тигіздім ғой. Бұл қайталанса заңдылық. Міне бұлай. Пристрелялся. 3-ші рет қалай болар екен? Менде 2 жебе қалды. Маған жау шабуыл жасады деп есептейін. Оның 2 жебесі бар. И у него тоже 2 стрелы. Енді кімнің женетінін көрейік. Оған 1 рет атқан жеткілікті болды. Жалпы менің түсінгенім, кез келген қару дайындықты қажет етеді. Жебемен садақ атып көрдім. Бұл енді жарамайды. Қазақ әдебиетінің фольклорында жауынгердің сенімді серігінің бірі садақ пен жебе. Ол тек жауға қарсы шығатын қаруған емес, өшпенділердің мерекелерінде өнер көрсететін ұлттық спорт түрі болған. Тарихшылардың зерттеуі бойынша садақтың ұзындығы 70-120 сантиметрде болған. Қару қарсыласқа қалай әрекет ететінін байқап көрейік. Сонымен бөтелкеден жебелерді шығардық. Әрине, бұл спорттық жебелер, сондықтан да қарсыласым екеуіміз нағыз ұрыстағыдай оқ дарытпаймыз. Жебелер бағытыма дәлме-дәл тиді. Қарсыласымды шынайы соғыста сұлатып салғандай әсер алдым. Кеттім тағы бір нәрсе істейін. Қазір спортшылар жаттығуға арналған арнайы киімдер киеді. Бұдан көшпелі ата-бабаларымыздың ойын мен шайқас кезінде киген киімдері әлде қайда өзгеше болған. Бүгінде мұндай киімдер кейбіреулердің езуіне күлкі ұялатуы мүмкін. Әсіресе олар бас киімдеріне ерекше мән берген. Сөзімізге құнды жәдігерлер дәлел бола алады. Достар, мен сіздерді ерекше жанмен таныстырғым келеді. Ол Қазақстанға ғана емес, шетелде де танымалдылыққа ие. Суретші, реставратор Крым Алтынбеков. Қазір музейде тұрған жәдігердің барлығына осы кісінің қосқан үлесі зор болды. Атап айтар болсақ, өзімізге белгілі алтын адам. Менің қолымдағы қайта қалпына келтірілген сақ дәуірінің бас киімі, оны кулахут деп атайды. Называется кулах. Обыкновенная форма кочевников. Бұл сақ дәуіріндегі көшпенді киімдерінің қарапайым түрі. Ол жұқа киізден жасалған. Жазда салқын болады. Қыс мезгілінде тоңдырмайды, әрі жеңіл. Здесь изображены 4 головы грифона. Мұнда грифонның 4 басы белгіленген. Олар свастикамен біріккен. Күн белгісі. Сыртқы жағында да дәл солай таңғажайып грифондар бар. Я, бұл адам сенгісі жануар. Бүркіт, самұрық немесе феникс деп те атаймыз. Оған түсініктер берілген. Шын мәнінде көшпенділер айтқандай, олар бүркіт секілді, қос қанатын тең қағып жүргісі келеді. Мәселен, тауға өздері көтеріліп шыңына жетеді. Қашанда өздерін құспен теңестіреді. Сондықтан ол киелі құс саналады. Сол замандағы қалыптасқан түсінік бойынша, егер адам жануарлар бейнеленген киім киіп жүрсе, өздеріне сол аңның күші дарығандай сезінетін. Сіз қалай ойлайсыз? Тарихи немесе ғылыми тұрғыдан қарағанда осы шоу көріністен көргенді қайта құрауға бола ма? С точки зрения там науки. Бүгін мен қару-жарақтың қалай жасалатынын көрдім. Бұл сақ дәуірінде басталған әртүрлі кезеңді, соның ішінде кешегі түркі және ғұндар уақытын қосқан. Бірақ бұл сүйіспеншілікпен жасалған. Бұны соңына дейін жеткізу керек. Жастар көрдіңіздер ме? Атты қалай мінетіндігін, олар технологияны қалай көрсетеді. Жастардың көзінде от бар. Аллахым олардың жолын ашық ете көр. Сарапшылардың пікірінше, қазіргі спорттың барлық түрі көшпенділердің мәдени мұрасынан пайда болған. Не секрет, что те олимпийские виды спорта, которые сейчас... Бүгінде Еуропа елдерінде қолданылатын және олимпиадалық спорттың барлығы дерлік шығыс спорт түрлеріне ұқсас екені жасырын емес. Либо имеют аналоги в восточных видах спорта, либо напрямую заимствованы. Себебі олардың көбі француз не ағылшын отарлауы кезінде қалған. Теннистің отаны Қытай екенін білеміз. Бүгінде поло спорты таза ағылшындық саналады. Әйтсе де оны Үндістаннан әкелгенін білеміз. Бұл үнді нұсқасы. Бірақ шығу тегіне үңілсек, көк бөрі сияқты біздің ұлттық спортымыздан бастау алады. Яғни көк бөрі, көк бар. Эфрат Иманбек әріптестерімен бірге көк бөрі мен полоға зерттеу жасап көрді. Зерттеу нәтижесінде ғалымдар бұл спорт түрлері аңшылықпен байланысты деген тұжырымға келген. Тіпті мұндай спорт түрлері мал шаруашылығы дамымаған кезде де пайда болған. Көк бөрі ежелгі көшпенді аңшылардың ойыны. Жамба ату, теңге алу, аударыспақ секілді ұлттық ойындар, бірақ бұл ойындар адамды сол кезеңде күнделікті өмірге дайындаудың формуласы болған. Но это ведь формы подготовки кочевника, степняка к своей... Өкінішке қарай солдаттар айналысқан дайындық күнделікті өмірдің бір бөлігі. К сожалению, практически были частью повседневности. Если мы говорим о том, что... Өзіміздің дәстүрлі спорт туралы айтатын болсақ, бұл қазақ халқының мәдени мұрасының ажырамас бөлігі. Казахского народа, да и любого народа, это... в том числе. Сен кешіктің, кеш қалдың. Бұл жерде айналып отыруың керек. Сен оны дұрыс бағыттай алмасаң, өзіне зақым келуі мүмкін. Бірақ осыншама уақыттың тығыздығына қарамастан ұрыс керемет болды. Осылай, нағыз көшпенді және көшпенділердің барлық спорт түрлері мен қару-жарақтарын жақсы білетін азамат ретінде өзімнің атымнан сізге сақ бас киімін сыйға тартамын. Мұны шеберіміз Данияр Байдаралин жасаған. Нағыз сақ қалпаға киіп алыңыз. Әйтпесе, басыңыздан күн өтіп кетер. Вот, от меня лично это делал Данияр, наш мастер Байдаралин. Вот, настоящий сакский колпак. Носи, а то ты это. Бұл не, патшаға сый құрмет көрсеткенде екен? Иә, мұның бәрі сізге арналған сый құрметіміз. Қалпақ жай ғана емес, сақ қалпағы терең мағынаға ие. Бұл қосылған екі фигура, шеңбер, аспан және шаршы жер. Жоғарда ол тарылып, төмен қарай кеңейеді. Бұл дегеніміз, сіз жер бетінде өзіңізді аспан кеңістігінде жүргендей сезінесіз. Достар, осы сәттен бастап, мен өзімді аспан кеңістігінде жүргендей сезінемін. Этноспорт бағдарламасын көрдіңіздер, отбасыларыңызға береке тілейміз.